Депутаттық сауал премьер-министрдің орынбасары, ұлттық экономика министрі Байбазаровқа. Құрметті Нұрлан Серікұлы, жақында ғана ұлттық экономика министрі болып тағайындалдыңыз. Бюджеттік саясаттың тізгіні енді өз қолыңызда. Соған байланысты ауыл партиясының депутаттары сізді мына ауылдың бюджеті бар екенін, осы мәселенің маңызды екеніне назар аударуды жөн көріп отыр. Есіңізде болса, 2018 жылы 4-ші деңгейлік бюджет деген пайда болған. Оның негізгі мақсаты ауылда жиналатын салықтардың сол ауылдың өзінде қалуын қамтамасыз ету. Сол арқылы ауыл бюджетінің тәуелсіздігін, дербестігін қамтамасыз ету. Міне 5 жылдан аса уақыт өтті. Бұл мақсат орындалды ма? Өкінішке қарай орындалған жоқ. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметіне қарасақ, қазіргі таңда салық көздері күн сайын кеңейіп жатыр дейді. Бірақ нақты статистикаға жүгінсек, ауылдардың бюджеті күшеюдің орнында керісінше жүдеп бара жатыр. Бүгінгі таңда түсімі жағынан сорлап жатқан ауылдар Ұлытау, Қызылорда, Қарағанды облыстарында, өндірісі дамыған Атырау, Павлодар облыстарының өзінде жағдай өте мүшкіл. Сонда мына жер қойнауын пайдаланатын компаниялардың сол ауылдарды дамытуға бағыттайтын түсімдері, жасайтын салымдары қайда кетіп жатыр? Ол ауылдың бюджетіне түспесе қайда деген заңды сұрақ туындайды. Өз қаражаты өзіне жететін ауылдардың саны саусақпен санарлық. Бүгінгі таңда бұл Қазақстан ауылдарының 0,12% ғана. Соның өзінде сол ауылда жиналатын қаражатын, яғни бюджетін талан-таражға салып, итересуасын шығарып, тартып алып жатқан фактілер де бар. Мысалға, Алматы облысының Қарасай ауданы іргелі ауылдық округтік бюджетіне 583 миллион теңге түскен 2020 жылы. Міне, бүгінгі таңда бұл ауылдың жамайтын жыртығы өте көп. Газды да, жарықты да, суды да, жолды да жүргізу керек. Бірақ осыған қарамастан жоғары тұрған бюджет соның 80%-ын тартып алған. Сонда ауыл бюджетінің дербестігі, тәуелсіздігі қайда деген сұрақ туындайды. Тағы бір мәселе, осы жоғары тұрған бюджеттің төменгі тұрған ауылдық бюджетке көрсететін қолдау саясаттағы қателіктер. Логикаға жүгінсек, бюджеті аз, салығы аз ауылдар бюджеттік қолдаудың мейлінше көп бөлігін алуы тиіс. Бірақ нақты жағдайды қарасақ, ондай фактілер жоқ. Біз өз депутаттық сауалымызда нақты мысалдарды келтірдік. Сонымен қатар, несиелендіру, инвестициялық жобаларды тарату саясатта түсініксіз. Мына салық көздері не үшін енгізілді? Кәсіпкерлік дамыса, сол салық көздері ұлғаяды. Соның арқасында ауылдық бюджеттің түсімі көбейеді деп берілді. Ал енді несие мен инвестициялық жобаларды қарайықшы. Мысалға, ауыл шаруашылығында бөлінетін қаражаттың көлемі, бюджет мүмкіндігі аз Абай облысына несие мен инвестицияның 2,5%, Жетісу облысына 3%, ал Ұлытау облысына тіпті 0,8% беріліп отыр. Міне, мұндай саясатпен ауылдарды біз өкінішке қарай дамыта алмаймыз. Осыған орай ауыл партиясының депутаттары төменгі талаптарды қояды. Бірінші, мына субвенциялар мен трансферттер, сонымен қатар инвестициялық жобалар, несиелендіру көлемдерін осы ауылдағы бюджетке келетін түсімдерді ескере отырып, әділ бөлінуін қамтамасыз ету керек. Екіншіден, үкіметтің жоспары бойынша осы салық базасын кеңейту үшін берілетін жаңа салықтарды осы ауыл партиясының фракциясымен бірге пысықтап, бірге жұмыс істеуге шақырамыз. Және үшінші, 2026 жылы санақ өткізілмекші, ауыл шаруашылығы санағы. Соның барысында осы салықтық базаға ықпал ететін объектілер бойынша түбегейлі терең статистикалық зерттеу жүргізілсе деген өтінішіміз бар. Назарларыңызға рахмет.